Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде сан адамның салық жайлы сауалына саралап тұрып жауап іздейтін барлығы салық және кеден туралы бағдарламасы. Бұл бағдарламада қос сала туралы сан алуан мағлұматтар, керек ақпараттар аласыздар. Бағдарламамыздың бүгінгі қонағы Қарағанды облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті камералдық мониторинг басқармасының нөмір 2-ші камералдық бақылау бөлімінің бас маманы Алтынбек Нәсібжан. Бағдарламамызға қош келдіңіз. Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы камералдық бақылау туралы болмақ. Ендеше бірінші сұрағым камералдық бақылау және салық төлеушінің жиі жол беретін бұзушылықтар туралы айтып айтсаңыз. Бүгінгі таңда салық органдары қашықтықтан бақылау мониторингі жүргізіп жатыр. Осының бірі камералдық бақылау деп аталады. Салық төлеушілердің жиі жол берілетін қателіктері немесе бұзушылықтары ол өзінің тапсыратын салық декларацияларын айтса болады. Оның ішінде қате мәліметтер көрсетуі немесе өзіне дұрыс емес соммаларын көрсету арқылы салық органдарының болашақта қателіктерін түзету барысында камералдық мониторинг басқармасы уведомление, былайша айтқанда хабарламаны жібереді. Қандай жағдайда жіберілесі сонда нақтырақ айтатын болсақ? Нақтырақ айтатын болсақ, ол жаңағы өзінің тапсыратын салық декларациясында, соның ішінде мысалға арифметикалық қателіктер жіберілуі мүмкін, немесе сатып алушы, не сатушының дұрыс атауы жазылмауы мүмкін, немесе соған байланысты салық орган тексерісі барысында уведомление жіберіледі. Бақылау. Жақсы. Осы айтылған қателіктер жою үшін қандай хабарламалар жіберіледі және не үшін? Мысалы, қандай қателіктер жібереді адамдар ол хабарлама баратындай, ондай қателікті жіберіп алғанда не істеп қою мүмкін адам? Мысалға, хабарламаның, мысалға, камералдық бақылау нәтижелері бойынша бұзушылық анықталған хабарламасының жалпы тәуекеліне байланысты, тәуекелдік дәрежесіне байланысты үшке бөлінеді. Оның мысалға жоғарғы бұзушылығы туралы айта кететін болсақ, ол анықталған бұзушылықтарды сипаттама және олардың тәуекел дәрежесіне қоса берілген камералдық бақылау нәтижелері бойынша салық органдары хабарламаны жіберіледі. Салық төлеушіге хабарламаны жіберіледі. Бұл ретте тауарларды өткізу, жұмыстардың не қызметтері бойынша нақтылай айналым жасауларын белгіленген электрондық нысанда шот фактураларының өзгертулерін немесе кейінге қалдыруларын бойынша бұзушылықтар тәуекелдеріне байланысты жіберіледі. Ал келесі орташа тәуекеліне жалпы айта кететін болсақ, орташа тәуекел, оған камералдық бақылау нәтижесі бойынша хабарлама жіберіледі, ал төменгі дәрежесіне байланысты хабархат рәсімделеді. Енді мен сияқты, сіз сияқты қарапайым халыққа түсінетін болсақ, камералдық бұзушылықтар деген қарапайым тілмен айтайықшы, не ол? Қарапайым тілмен айтатын болсақ, камералдық бұзушылық ол салық төлеушінің өзінің жіберген, мысалға, әдейі емес байқама қателесіп кеткен несін өзі біздің хабарлама арқылы өзі жою, өзінің қателігін өзі жою болып есептелінеді. Ол мысалға мысалға айтатын болсақ, мысалға жеткізушінің бір қателік бір суммасын көрсетіп, мысалға біз оны жаңағы тексеру барысында анықталған сумманы, мысалға бір қандай да бір қателік кетсе, соны өзі қосымша салық декларациясы тапсырып, қосымша салық декларациясын тапсырып, оны өзі бетімен жою болып есептелінеді. Биылғы жылы қандай бұзушылықтар болды соған қарасты? Биылғы жылы енді бұзушылықтарды айта кететін болсақ, оның бүгінгі күнгі ең көбі ол салық декларациясында жалдамалы жұмыскерлерді көрсетпеуі. Бүгінгі күнге биылғы жылы 5323 мың салық хабарламасы жіберілді салық төлеушілерге. Жалпы бұзушылық сомасы 4 миллиард теңгеге. Екінші бұл бізде медициналық сақтандыру бойынша сомалардың дұрыс көрсетілмеуі, ол бойынша 2855
мың хабарлама жіберілді. Жалпы соммасы 940 миллион теңге. Ал енді үшіншісі, ол бізде соммасына қарай кетсек, шот фактураларды дұрыс рәсімделмеуіне байланысты, дұрыс қосылған құн салығын төмендетуі, оның бойынша 1834 хабарлама жіберілді. Жалпы соммасы 37 миллиард 323 миллион теңге құрайды. Мысал алатын болсақ, маған сондай хабарлама келеді. Мен ең бастысы бірінші не істеуім керек сонда? Мысалға сізге хабарлама келді. Сіз оны өзіңіздің бухгалтеріңіз болса, сол кісі арқылы жаңағы хабарламаны не мысалға келіспеген жағдайда сол хабарламаға түсініктеме беруіңізге болады. Түсініктеме беру арқылы салық органының мамандары тексеріп сіздің берген түсініктемеңізді сол бойынша өзінің шешімдерін шығарады. Немесе ол бойынша келісілмеген немесе нақты сіздің жаңағы қателігіңіз расталған болса, онда сіз қосымша декларация тапсыру арқылы жаңағыны жоя аласыз. Оны орналасқан мысалға сіздің өзіңіздің жеке кәсіпкер болып саналып, сіз қай тіркеу орны бойынша қай ауданда белгіленгенсіз, сол аудан бойынша мемлекеттік істер басқармасына жолығып, сол жерде маманмен отырып жаңағы қателікті қарап шықса болады. Қандай мерзімде орындау керек? Камералдық бақылау бойынша анықталған хабарламаны салық төлеушіге мысалға оның өзінің бірнеше түрі бар. Мысалға салық төлеушіге электронды формада жіберуі. Электронды формада жібергенде ол салық кабинет налогоплательщика дейді, салық кабинеті соған барған күннен бастап ол салық төлеушіге жолданған болып есептелінеді. Сол күннен бастап келесі күннен 30 жұмыс күні беріледі. Жаңағыны хабарламаны орындауға. Одан асып кетсе, салық кодексіне байланысты салық төлеушіге шаралар қолданады. Айыппұл болуы мүмкін? Айыппұл дегенде, мысалға, бүкіл өзінің шоттары бойынша шоттар жабылады, өзінің жаңағы, мысалға, жеке кәсіпкердің жаңағы тіркеуі. Сосын, және де, мысалға, ол содан кейін орындаған жағдайда, уақытынан кеш орындаған болса, салық төлеушіге хабарлама тағы жіберіліп, уже неге административный протокол дейді, сол бойынша извещение жіберіледі, хабарлама тоже жіберіледі. Оған жол бермеу үшін не істеу керек адамдар сонда айтып айтсаңыз? Енді оны алдын алып жол бермеу үшін қандай да бір мысалға очередной декларация дейді, сол очередной декларацияны тапсырардың алдында, мысалға салық органына келіп, өзі консультация алысып, сөз жерде арнайы кабинеттер бар, компьютерлермен жабдықталған, сөз жерде отырып, ЭЦП кілтімен жаңағыларды маманмен бірге отырып тапсырса болады. Мысалға қандай да бір арифметикалық қателіктер кетпеу үшін. Құрметті көрермен, бүгін камералдық бақылау туралы бізге мемлекеттік кірістер департаментінің келіп отырған біздің қонағымыз Алтынбек Нәсіпжан айтып берді. Мен өздеріңізбен қоштаспаймын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.